Өзбекстан шетел азаматтарын уақытша тіркеу құнын төмендетті. Бұрын ел аумағына өткен шетелдік айына 20 доллар төлейтін, енді әр күнне 50 центтен ғана төлеу керек. Тіпті бұған дейін тіркеу мерзімін өткізіп алса 2000 долларға дейін айыппұл салынатын. Бұдан былай саяхатшылар мен жұмыс істеуге барған қызметкерлер онлайн режимде электронды тіркеуге қойылады. Бұл қағазбастылықтан арылтып, қонақтың қалтасын үнемдейді. Қазақстандықтар көрші елде 5 күнге дейін тегін жүре алады. Ал маусымнан бастап Өзбекстандағы ішімдік және темекі өнімдерін өндірушілерден қосымша құны жинала бастады. Ол қаржы елдің спорт саласын дамытуға жұмсалады. Алла тақиялы ағайын алдағы уақытта қоғамдық орындарда темекі шегуге толықтай тыйым салуы мүмкін. Қазір бұл мәселе қызу талқыланып жатыр. Елде халық денсаулығымен қатар қауіпсіздігін сақтау мақсатында үшті форматтағы жаяу жүргіншілер жолағы пайда болды. Үкіметтің әрбір қарары бұқара, халық пен елдің ертеңі үшін жасалып жатқан тірлік дейді өзбекстандықтар. Үкіметіміздің шығарып жатқан әрбір қарарлары мен үкімдері халық үшін жасалып жатқан мүмкіндік деп ойлаймын. Бұл біз сияқты қариялар болсын, жастар болсын, дүйім жұрттың жалпы еліміздің келешегі үшін жасалған қадам деп білемін. Жолдар салынып жатыр. Ғасырдан келе жатқан диқаншылық дамып келеді. Халқымыздың әлеуметтік ахуалы жақсарып жатыр.